Жахан жаңалықтары. Шри-Ланкада күшті нөсермен алапат су тасқынан 9 адам қаза тапты. Бұған қоса аралда сел жүрген. Мыңдаған тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Олар 80 уақытша лагерге орналастырылды. Жалпы табиғи апат 38 мың адамға әсер етіп отыр. Бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша мыңға жуық баспана жартылай құлап немесе толықтай қираған. Шри-Ланкаға жыл сайын оңтүстік-шығыстан муссон жаңбыры жетіп, мұхитта толқын көтеріледі.